Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Ермеков пен Әбдіров көшелеріндегі тұрғындар ауладағы құрылысқа наразы. Елімізде байтақ жер жетпегенде үйлердің ауласында сауықтыру кешенін салып жатқан компания көпшіліктің қарсылығын ескертіп те жатқан жоқ. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысындағы тәртіптік кеңестің кезекті отырысы өтті. Қарағанды облысы аймағымыздағы кен орындары мен агроөнеркәсіпті германиялық әріптестермен бірге игеруді жоспарлауда. Ермеков пен Әбдіров көшелеріндегі тұрғындар ауладағы құрылысқа наразы. Елімізде байтақ жер жетпегенде үйлердің ауласында сауықтыру кешенін салып жатқан компания көпшіліктің қарсылығын ескеріп те жатқан жоқ. Ал тұрғындар бір ай бұрын өздерінің қолын қойып әкімшілікке шағымданғанымен ешқандай жауап ала алмаған. Вчера был замер, и они вбивали колышки, чтобы забрать вот нашу дорогу, по которой мы езжаем в отход. У нас не будет подъездной дороги, мы даже не знаем, что делать. Нұркен Әбдіріп көшесі 23, Әлімхан Ермеков көшесі 1-ші үйдің тұрғындары жергілікті әкімшілікпен де құрылысшылармен де 12 жылдан бері дауласып келеді. Құрылыс компаниясы халықтың қаншама жыл бойы өз қолымен отырғызған ағаштарын олардың қарсылығына қарамай қырқып тастапты. Салынып жатқан сауықтыру кешенінің айналасы қоршалып, көпшіліктің жүретін жолында бекітіп тастаған. Қоршаудың сыртында бетон блоктар шашылып жатқандықтан балаларға да қауіп төндіруде. Осы жерде бомждар мекендейтін, көп бомждар болды. Сол бір кейбіреулер қайтыс болды, 3-4 кісі қайтыс болды, соны білеміз біз. Көп төбелес болатын, айқай теріс болатын. Балалар ең бастысы ойнайтын жер жоқ балаларға, балалар осы жерде ойнайды. Таптаза ауланың шаңын шығарып жатқан компанияға қарсылық танытқан халық болашақ кешеннің кесірінен терезеден дұрыстап жарық та түспейді. Құрылыс тоқтап тұрғанда қоқыс толып қалады дейді. Бұл жерге қаңғыбастар жиналып ішімдік ішіп төбелесіп те жатады екен. Өткен жылдары адам өлімде болыпты. Ғимаратты салғанда халды тамаша, ал арт жағы күл қоқыс болып жатады. Біздің үйде сондай. Мынау құрылыстың айналасында не техникалық қауіпсіздік, не өрт қауіпсіздігі, не санитарлық тазалық ескерілмеген. Кеше басшыларына барып жолды жауып тастасаңыздар, енді қалай жүреміз десек, қалай жүрсеңдер олай жүріңдер дейді. Бұл жерде балалар алаңы тұрмақ, жайқалып тұрған ауланың асты үстіне шығып, күндіздің техниканың ащы даусы көпшіліктің мазасын алуда. Тұрғындар наразы болған соң 12 жылдан бері құрылыс жүргізуші 4-5 компанияға ауысқан. Даулы мәселеден кейін жердің алдыңғы иесі басқа адамға сатып жіберген. Көше халқының пікірінше, сауықтыру кешенінің астында қаланың орталық суағар жолы бар, ал құдықтың ішінде желілік кабельдерде жүргізілген. Бұл құрылысты тоқтатуға әкімшілік дәрменсіз болып отыр. Олардың бәрі жемқор болмаса, неге тұрғындардың жағдайын түсінбейді? Бос тұрған жер таусылып қалғандай, халық тұратын үйлердің арасына келіп тығылып, нағыз қылмыс жасап отыр. Ал құрылыс жүргізіп жатқан компания басшысы түсірілім тобын көріп безе қашты. Жер қатынастары бөлімі мамандарының айтуынша, бұл жерді сатып алған кәсіпкер Асадырян атты азамат 2 қабатты сауықтыру қонақ үйін салмақшы. Жер телімі 39 шаршы метрді құрайды. Әріптестеріміз барлық құжаттарды тексерді. Оның жерді сатып алған жайында құжаттар барлық қолында. Тұрғындар компания басшысымен келісімге келді. Алайда тұрғындар керісінше, бұнымен тоқтап қалмаймыз. Құрылыстың тоқтауына немесе бір жағына шығаруды қолға аламыз деп отыр. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысындағы тәртіптік кеңестің кезекті отырысы өтті. Онда Ақтоғай ауданындағы мемлекеттік қызметкерлердің аздығы жайлы өзекті мәселелер көтерілді. Сонымен қатар Балқаш қаласы әкім орынбасарының ісіне қатысты бірнеше заң бұзушылықтар ортаға салынып, ортақ шара қолданылды. Түйткілді мәселелердің ортасында болып қайтқан тілші бейне материалы. Мемлекеттік қызметкерлер арасында өрескел құжаттан кететін қателіктер жиілеп кездесіп жатады. Соның салдарынан заңға қайшы келетін әрекеттер байқалады. Қарағанды облысы Ақтоғай ауданында дәл осындай деректер тіркелген. Сонымен қатар Балқаш қаласының 2 бірдей лауазымды тұлғаларына қатысты сөгіс жарияланды. Балқаш қаласының әкімінің орынбасарының тәртіптік ісі қаралады. Содан кейін бір бөлімінің басшысын міндетін атқарушысын ісі қаралады. Ол бұл статистика комитеті басқармасының ұсынысы бойынша қаралып отқан тәртіптік іс. Жаңағы олар заң бұзушылықтарды неге келтірген адамдардың шағымдарын, арыздарын уақытында қарамау, немқұрайлы қараған.
ол сыбайлас жемқорлықтың заңының баптарын бұзылуға ақ берілген. Аудан әкімінің бұл ретте өз ақтаулары болып шықты. Ниханбай Омарханов мәселенің туындауының бірден бір кемшілігі білікті мамандардың тапшылығы, жастардың мемлекеттік ұйымдарға құлшыныс білдірмеуі деп түсіндірді. Кейбір оқу бітіріп келген жастар өтініш жазуды білмейді. Ауылдық округтердегі мемлекеттік әкімшілік қызмет орындарының біліктілік талаптарында мамандығына қойылатын талаптарды алу керек деп ойлайды. Ол да бұрын әңгіме болған, агенттік осы жұмыстан мысалы үшін тек қана экономист, юрист, басқа демей жоғары немесе арнаулы орта деп қана көрсетті. Осы жолы біз 13 адам алатын едік, оның 4-і экономист болмады, бухгалтер болмады, сөйтіп өтпей қалды. Ол туралы сіздерге де хат жазған болатын. Ауылдық округтердегі мемлекеттік қызметкерлердің еңбекақылары төмен. Уақытын есептейін, былайша айтқанда біз 7 күн жұмыс жасаймыз. Алайда жиналған кездесуде ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров мырза көтерілген проблемалардың аудан басшысы болып неге шешпейсіз деген сын айтты. Жастар келмейді, оқымайды. Сіз әкімсіз ғой осы жерде. Үй салуда, жаңағы басқа бағдарламаларды орындауға сіз әкім ретінде қандай шара қолданасыз? Сізді әкім ретінде қойды ғой. Сіз анаған көмектесіңдер, мынаған көмектесіңдер, мынаған көмектесіңдер. Жергілікті жерде мен өстіп болып жүрмін ғой. Үйді жаңарқа ауданында қанша үй салынып жатыр? Ауылда ауданда салынып жатыр. Сіз әкім ретінде бұл бағдарламаны неге көтермейсіз? Неге шара қолданбайсыз? Неге біз осы үйде жоқ, күйде жоқ, бала кетіп жатыр, жас маман жоқ, анамынады үйіп төктіңіз, онда әкім болып неге отырсыз жүр? Дегенмен Шалғайда жатқан елді мекенде ешқандай жастарға жасалынып жатқан жағдайлардың жоқтығын айтқан басшы, ауылдағы бас аяғы 816 үйдің 650-і құлауға жақын тұрғанын да жасырмады. Соның салдарынан жастар қалаға қашады, ал ауылдың білікті мамандары азайып, мемлекеттік қызметтегі жұмысшылардың сапасы төмендеп бара жатқанын ашық айтты. Салдарынан және білместіктен заң бұзушылықтар кеңейтек алып жатқанын осылай түсіндірді. Сол себептен де тәртіптік кеңеске жиналған барлық қатысушы ұшыларға түсінушілікпен қарауын өтінді. Айма Сағытай ол жасқа бас Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы аймағымыздағы кен орындарын германиялық әріптестерімен бірге игеруге дайын. Бұл жөнінде облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Қазақстан және Германия Федеративті Республикасы арасындағы сауда-экономикалық байланыс жөніндегі отырыс барысында мәлімдеді. Қос мемлекет арасындағы қарым-қатынасты нығайтуды көздеген кеңеске еліміздің инвестиция және даму вице-министрі Альберт Раумен қатар 100-ге жуық кәсіпкер қатысты. Биылғы басқосудың кеншілер аймағында өткізудің маңызы зор. Себебі арқа жері еліміздің индустриалды жүрегі болғандықтан германиялық әріптестермен байланыс орнатудың жолдары көп. Бұл екі жаққа да тиімді болмақ. Қос мемлекет арасындағы сауда-экономикалық байланыс жөніндегі отырыс басталмастан бұрын облыс әкімі Германия Федеративті Республикасының экономика және энергетика федералды министрінің орынбасары Экхард Францты қабылдаған болатын. Аймақ басшысы қонаққа облысымызды таныстырып, аймақта іске асырылып жатқан жобалармен таныстырды. Қос тараптың кеңесі 9-шы мемлекетаралық отырыс барысында жалғасты. Нұрмұхамбет Әбдібеков Германия мемлекетімен кен игеру және энергетика саласында ынтымақтастық орнатуға болатындығын жеткізді. Қарағанды облысында жаңа кен орындарын ашып игерудің мүмкіндігі бар. Осы жерде сіздермен ынтымақтастықта жұмыс жасауға болады. Бұдан бөлек агроөнеркәсіп саласында да бірлесе жобаларды іске асыруға шақырамыз. Аймақта шағын және орта бизнесті дамуына барлық жағдай жасалған. Бүгінде Қазақстан Германия мемлекетінің Орталық Азиядағы жетекші экономикалық әріптесі болып табылады. 2005-2014 жылдар аралығында аталмыш мемлекет еліміздің экономикасына 3,3 миллиард доллар көлемінде инвестиция салған көрінеді. Отандық нарықта германиялық капиталды шағын және орта бизнестің саны да жыл сайын артуда. Өткен жылы олардың саны 1,5 миллионға жеткен көрінеді. Екі жақты қарым-қатынастың арқасында соңғы 5 жылда ғана 4,5 миллиард доллар көлемін құрайтын 72 инвестициялық келісім жасалған. Қазақстан Германияның Орталық Азиядағы ірі экономикалық әріптесі болып табылады. Қос мемлекеттің басшылары жиі кездесу өткізеді. Осыдан ақ екі мемлекет арасындағы достық экономикалық байланыстың зор екендігін аңғаруға болады. Болашақта екі жаққа да тиімді инновациялық жобаларды жүзеге асырудың мүмкіндігі мол. Тағы бір айта кетерлігі индустрияландыру картасы аясында аймақта іске қосылған 59 жобаның екеуі неміс кәсіпкерлерімен бірлесе жүзеге асырылып отыр. Бұдан бөлек Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында германиялық бірнеше ірі кәсіпорындар өз бөлімшелерін тіркеп үлгеріпті. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар.
Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. «Профиль Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қазақстан мен Германия мемлекеттер арасында тығыз байланыс орнатудың мүмкіндіктері мол. Бұл жөнінде еліміздің Қазақстан Республикасы инвестиция және даму вице-министрі Альберт Рау мәліметті. Қазақстан және Германия Федеративті Республикасы арасындағы сауда-экономикалық байланыс жөніндегі отырыстың қорытындысы арнайы ұйымдастырылған брифингте жарияланды. Германия мемлекет тарапынан қазақстандық шикізатқа деген сұраныс жоғары. Екі жақты мемлекет аралық отырыстың нәтижесінде Қарағанды облысы аймағында жаңа кен орындарын іздестіру жұмыстары жүргізілетін болады. Атап айтсақ, отандық геология мамандары германиялық әріптестермен бірлесе полиметал орындарын іздестірмек. Біз денсаулық сақтау саласынан бастап білім беру саласына дейін ынтымақтастық орнатудың жолдарын қарастырдық. Әсіресе ауыл шаруашылық және индустриалды инновация саласында бірлесе жобаларды іске асыратын болдық. Ұлттық компаниялар мен жеке құрылыс мекемелерінің отандық тауарларды тұтынуларына арналған форум өтті. Негізгі мақсат алпауыт кәсіпорындармен бірлесе отырып тауардың сұраныс аясын кеңейту. Бүгінгі форумда ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы мен Қазақмыс корпорациясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және облыстың басқа да кәсіпорындарының арасында құны 7 миллиард 395 миллионды құрайтын меморандумға қол қойылды. Жыл басынан бері облыс әкімшілігінің бастамасымен тауар өндірушілер мен тапсырыс берушілердің арасында тұрақты түрде дәл осындай әріптестік орнатылған. Кездесулер ұйымдастырылып келеді. Бүгінгі таңда меморандумнан бөлек ашық алаң жүйесінде аймақтың ірі тапсырыс беруші кәсіпкерлерімен ортақ тақырып қозғалды. Бүгінгі шарада ArcelorMittal-дың басшылары және өз талаптарын айтып кетті біздің өндірушілерге. Қандай талаптарды қояды, қандай товар қажет бүгінгі күнде. Екіншіден бірнеше меморандумға қол қойылды. 7 миллиард теңгеге меморандумға қол қойылды. Алдағы уақыттағы тағы да біршама қосымша іс-шаралар қатары кезек күтіп тұр дейді облыс басшысының орынбасары. Сәтін салса, маусым соңында Теңіз Шевройл компаниясының өкілдері қарағандылық тауар өндірушілермен нақты келісім шартқа отырмақ. Бірақ тауар өндірушілер мен өнімге тапсырыс берушілердің нарыққа шығарғандағы баға жағы қандай болмақ деген сұраққа отандық өнімнің тұтынушылары алдануға негіз жоқ. Әрине, баға еске алынады. Бүгінгі таңда біздің отандық товар өндірушілердің бағалары, мен ойлаймын, өте жақсы. Шағын кәсіпорын иелерінің ірі кәсіпкерлерімен үшінші жақты араластырмай, ортақ түрде мәміле жасаулары үшін бұл таптырмас шара. Тіпті қызығушылық танытқан ортақ тақырыптар мен екі жақты тараптардың сұрақ-жауабы да өз арнасын тауып жатты. Орталық Қазақстанның нарық алаңына шыққан Қазақстан эконом-ресурс жауапкершілігінің шектеулі серіктестігі әртүрлі өнеркәсіп орындарындағы өндірістік желілерді модернизациялаумен айналысады. Негізгі мақсаты шетелден үш есе қымбат бағамен жүретін процестің құнын төмендету. Должен подходить ответственно и не всегда. Әрбір кәсіпкер өзі шығарған өнімге жауапкершілікпен қарау керек. Құр алақан қарап отыра беруге болмайды. Әрі тұтынушы өнімнің сапасы да бірінші кезекте тұру керек. Мен бірінші орынға жауапкершілікті қоямын. Қарағандылық кәсіпкерлерден бөлек енді өскеменді компаниялармен де келіссөздік жүргізбек ойымыз бар. Форум аясында арнайы баяндамалар тыңдалды. Қанша қаржының қайда құрылғаны жайлы және қандай бастамаға жіберілгендігі туралы арнайы слайдтармен көрсетілді. Жетістіктер де ауыз толтырып айтарлықтай. Алдағы уақытта отандық тауар өндірушілер мен тауар тұтынушылар арасында осындай ашық алаңдар жиі өткізілсе, аймақтың ғана емес, ел экономикасында даму жетістіктерге толы болмақ. Меруерт Балкеева, Айжарқын Сисен, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылы зейнетақы активтерін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорын біріктіргеніне бір жыл толды. Осыған байланысты мекеме басшылары мен қызметкерлері жылдық қорытындысын жасады. Инвестициялық табыс өсіп, 121,182 миллиард теңгені құрады. 2015 жылдың көрсеткіші бойынша 10 миллионнан аса зейнетақы шоттар ашылған. 2015-2019 жылдарға арналған бағдарламада салымшылар мен жұмыс ұйымдарында жаңа әдіс тәсілдер әзірленіп, іс тәжірибені енгізу жоспарланған. Қазірдің өзінде Алматы, Астанасында, ірі қалалардан өзге Павлодар қаласында 6 қызмет көрсету кеңесін ашу көзделініп отырған көрінеді.
Өткен жылдан бері бірінші маусымға дейінгі тексерістердің нәтижесінде Қарағанды облысы бойынша айтарлықтай өзгерістер байқалды. За 4 месяца текущего года в офис барлық келісім шарттары бойынша салымшылардың жеке зейнетақы шоттарының саны 812963. Міндетті кәсіби зейнетақы жарналары есебінен жасалған салымшылардың жеке есепшоттарының саны 60538-ден жоғары. Ал жалпы зейнетақы жинақтарының сомасы 431910064 теңгеден астам. Астанада өткен Жас қанат байқауының жеңімпаздары белгілі болды. Қарағанды қаласынан қатысқан жас әнші Лаура Айтбаева екінші орынды еленіп, дипломмен ақшалай сыйлық табысталды. Жас орындаушылардың Жас қанат байқауы еліміздің түкпір-түкпірінен ең өнерлі деген 15 әнші іріктелген. Солардың ішінде күміс қанатты еленген жерлесіміз Лаура Айтбаева болды. Ән айтуда 5 жасынан бастаған бойжеткен музыкалық мектепте домбыра сыныбын аяқтап, қазір Тәттімбет атындағы өнер колледжін тәмамдауда. Байқаудың жеңімпазы атанған Лаураға 90 мың теңге көлемінде ақшалай сыйлық табысталды. Теңгеде негіз біраз конкурстар қатыстым, бірақ профессионалдық тұрғыда бұл алғаш конкурсымның бірі. Енді алда қаласа болады талай конкурстар. Жалпы конкурста өзімен бірге профессионалды адамдар жұмыс істеген кезде өзіңізді бір биік дәрежедегі әншілер сияқты сезіндім өзімді. Қаламызда алғаш рет еврей халқының ғибадатханасы синагога ашылды. Салтанатты рәсімге облыс әкімінің орынбасары Жандос Абишев және еврейлер діни қауымының рухани басшылары жиналды. Жамбыл көшесінің бойында еврей халқын синагогасы есігін айқара ашты. Салтанатты ашылуына Израильден келген еврей халқының діни өкілдері, облыс басшылары мен қала тұрғындары жиналды. Құрылысы бір жыл бұрын басталған иудаизм дінін ұстанатын қауымға арналып салынған синагога бүгінде толықтай аяқталып, жауапты қызметіне кірісіп кетті. Эта синагога, как и многие другие культовые сооружения, которые были воздвигнуты за годы независимости нашей страны, является символом толерантного и миролюбивого Казахстана. В Карагандинской области в мире и согласии проживают представители более 100 национальностей и 16 конфессий. Аталмыш синагога Қазақстандағы еврей конгресінің президенті Александр Машкевичтің ата-анасына арналып салынды. Облыс басшылары мен дін өкілдері құттықтау сөзін сөйлеп болған соң, ғимарат алдында керілген қызыл лентаны қиып, синагога ісіне сәттілік тіледі. Ғимараттың сәулеттік кескіні де орналасқан жері де жақсы ойластырылған. Бұл жерде еврей жамағаты дұғаны үш рет оқиды екен. Таңертең, түсте және кешкі уақытта. Сделал, что она будет действительно подходная на всех это требования, которые требуют для молитвы, что может быть действительно хорошие, чистые места, которые любой еврей сможет прийти и приходить молиться так же, как наши предки сделали уже 3327 лет. Бүгінгідей синагоганың ашылуы қаламыздағы еврей халқы үшін де, иудаизм дінін ұстанатын жамағат үшін де зор қуаныш болып табылады. Ажар Молдашева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Ардақтағайын, бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандайда бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.